Армысыз құрметті көрермен. Қазақстан 2021 жылға арналған азық-түлік қауіпсіздігі бойынша әлемдік рейтингте 113 елдің ішінде 41-ші орынды иеленді. Инвестиция көлемі биыл бұл секторда артып отыр. Азық-түлік қауіпсіздігі мен ауыл шаруашылығы саласының болашағы жайында студия қонағы мемлекет және қоғам қайраткері Нұрмұхамбет Айтуғановпен тілдесеміз. Нұрмұхамбет аға, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, былтыр бізде осы азық-түлік қауіпсіздігі бойынша әлемдік рейтингте 41-ші орынды иелендік деп жалпы осы азық-түлік қауіпсіздігі жайында айтып беріңіз шаға. Бұл азық-түлік қауіпсіздігі деген сөз өте мағыналы, маңызы терең, халыққа, жұртқа, елге керек сөз. Адамға ең алдымен не керек? Азық керек, тамақ керек. Содан кейін барып киім керек. Одан кейін бар, егер дұрыс болса, барлығы жақсы, үй жақсы, машина, одан кейін керек, керек деген дейді. Сондықтан алдымен халықтың қарын тойғызуымыз керек. Халықты киіндіруіміз керек. Ол халық сол мына біздің өнімдердің барлығын, жаңағы жейтін тамақтарымыздың барлық түр-түрін кімдер жасайды? Оны ауыл шаруашылық тұрған халық жасайды. Сол ауылда тұрған халықтың жағдайын түзетуіміз керек. Бізде кейін кезде ауыл азайып қалған ауылдар бар, енді қалаға көбісі кетіп қалған. Сол қалалар ауылдарды мынау келешегі жоқ, перспективасы жоқ ауыл деп көбісін таратып, біразына алдағы айтау аздап-аздап қаладан үй беріп, көшпейін деп отырған халықты әлгі көшіріп жүргендей болдық. Ал енді менің түсінігімде ауыл шаруашылық өнімін өндіретін кімдер? Ол ауылда тұратын халықтар. Қаланың адамдары бар. Бір күн, екі күн, он күн жұмыс істейтін шығар, бірақ негізінен сонда тұратын тұрақты халық қой. Сол жерде елде халық болса, бір 10 семья болса, солар сақтап қалуымыз керек. Өйткені 10 семьядан енген бір екі жұмыссыз шығады. Біреу мал бағады, біреу егін егеді. Оның бәрі неге үшін керек? Ол біздің халық үшін керек. Ол өздері үшін ғана қамтамасыз етпейді, өздерінің жейтінін алатын шығар, қалғанының барлығын басқа халыққа беру үшін жасайды ғой. Азық-түлік деген сол. Соны өндіруіміз керек. Біздің республиканың барлығы біледі, жұрттың бәрі айтады, біз дүние жүзінде жердің көлемі жөнінен 9-ші орын аламыз. Жайылым деген де бұл мемлекеттің үлкен байлығы, бұл халықтың байлығы. Жайылым деген сөз, ол жерде пәленбай мысалға мал асырауға болады. Пәленбай малдың жемшөп қорын жасауға болады. Ал жемшөп қорын жасасаң, мал ұстауға болады. Қыстан аман есен шығаруға болады. Содан бір мал шаруашылығының өнімін аламыз. Әйтпесе қайда аламыз өнімді? Ондан жайылым тиімді пайдалану. Жайылым тиімді пайдалану үшін жергіліктегі әкімдер ана қолындағы малы бар, әлгі шаруашылықтар деп жүрміз, шаруашылықтардың қолындағы малында қанша малы бар, қанша қара малы бар, қанша уақ малы бар, қанша жылқысы бар. Соған байланысты ана ауданның жаңағы селоның шетіндегі жерлерден, тура селоның шетіндегі жерден емес, арырақ жаңағы сол селоға қарайтын жерден соға тиісті жерін бөліп беру, жайылым бөліп беру. Ал ауылда тұратын халықты, ол бұрыннан өкімет совет оғаның кезінде барған приусадебный участки деген заң болған, приусадебный участки деген жаңағы халықтың тұратын ауылдық халықтардың жері. Олар үшін олардың жергілікті қолдарын ұстап отырған бір екі қара малы бар, бір екі қой ешкісі бар, соны жаятын жерді оны сол населенный пункттің жаңағы ауылдың шетін 10 километрдің төңірегінде ол жерлерде ешқандай шаруа қожалықтарына бермеу керек. Шаруа қожалық деген ол шаруашылық. Оның мүмкіншілігі бар, оның техникасы бар, адам бар, көлігі бар. Оларға жерді жаңағы 10 километрден ары қарай, жердің мүмкіншілігіне қарай тең бөліп беру. Бірақ шаруа қожалығын жасағанда, шаруа қожалығын ашқанда олардың шаруа қожалықтың өзінің қолындағы жерінде берген жерге байланысты, соның көлеміне байланысты, оның қанша гектар егістік, қанша гектар жайылымдық, соған байланысты мал ұстау керек. Соған лайықты ғана жерді беру керек, артық жер болса оны басқандарға бөліп беру керек. Бұрын сол жерден 10 центнерден дән алынған болса, ол багарный егіс дейді, тәлімі жерді, сусыз жерді. Бұрын 10 центнер өнім берген болса, ол крестьянское хозяйство сол 500 гектар жерден 10 центнерін өнім алу керек. Содан кейін ар жағында қалған жерді қанша гектарын жайылымға байланысты, соған байланысты малдың басын реттеп, соған жететіндей жағдай жасау керек. Сонда барып оның жұмысы жүреді. Ал оны дұрыстап бөліп беру мүмкіншілігіне қарай. Бірақ ана ауылдың халқы үшін, ауылдың малын жаятын жер болу керек, ол үшін бір 10 километр жерді, ауылдың шетінен бастап бір 10 километр жерге дейін, оны ана крестьян хозяйство жаңада ашылып отырған шаруа қожалықтарға бермеу керек. Ол сол ауылдың малы ғана. Былай шықса былай,
солтүстүгүн чыкса, солтүстүгүн чыкса, чыкса, сол жерде жайылатын мүмкүнчүлүк болу керек. Содан ары кыр жагырдан шаруа кожолуктарын берсе, энди шаруа кожолугу алды. Жылдын башында алганда, соган киришкенде, ол бизнес план та жасау керек. Бизнес планды абалды ауылдын акими менен, керек болсо аудандын акимдери менен келисип, солар бекитип берүү керек. Ана тийин жерди. Бул әрине жұрттың бәрін жұмыс істегісі келмейді. 10 центнер алатын жерден 5 центнерден ғана аламын деп отчет жазып салуы мүмкін. Оны дұрыс беру үшін мысалы барлық қалаларда, барлық облыстарда үлкен университеттер бар, ауыл шаруашылығы университеттері бар. Басқа да тәжірибе станциялар бар, офты сазай. Оларда мыңдаған ғалымдар жұмыс істеп жатыр. Сол ғалымдарды жаңағыдай жердің өнімділігін бекіткенде, соған жоспар жасағанда солар соған қатыстыру керек. Ол ғалымдардың еңбегі шәрсе тұрмайды, олар өздерінің еңбектерін барып асайды. Сонда ана шаруа қожалығында ауылдың басшылары, ана ғалымдар келіп, бірлесіп барып жоспар жасаса, ол жоспар негізінен дұрыс болып шығады. Сол жоспар жылдың басында бекіту керек. Мысалға, сол бір ауылда 15 шаруа қожалығы бар. 15 шаруа қожалығының барлығының бизнес планы бойынша қанша гектар жерде арпа бидай егеді, қанша гектар жерде қызылша егеді, қанша гектар жер жайылымға қалады, оны қанша мал пайдаланады. Сол отчетті жылдың басында жергілікті әкімшілік бекіту керек. Жылдың аяғында қазір мынандай тенденция бар. Біз ауылдық әкімдерді, аудан әкімдерін жылда есеп қысам тұрлап жұмыс отчет дейміз бір. Соны береді. Сол кезде қазір мынандай әңгіме шықты. Сол әкімдерге бағаны жасаған жаңа жол, тас жол жасаған үшін, әйтпесе ескі тас жолды жөндегені үшін бағалау керек дейді. Иә, ауылдағы жолдың сапасына қарай бағалау керек деген сөз түскен болатын. Ол да керек. Ол да әлеуметтік мәселенің бір түрі. Оны да шешу керек. Ол да халыққа керек. Бірақ менің түсінігімде біз аграрлы мемлекетпіз. Біз ауыл шаруашылығы мемлекетіміз. Біз ең алдымен жерге көңіл бөлуіміз керек. Жерді біздің қазақтың сөзінде жерді жер ана деп бағалайды. Мысалға бала кезіңде анаң сені сүттен асыраса, ал сүттен кейін шыққаннан кейін сенің жейтінің сол жерден шыққан өнім жейсің. Еті болсын, сүті болсын, әйтпесе басқа көкөнісі болсын, картофілі болсын. Сондықтан екінші ана жер ана. Сол жер ананың қадірін білуіміз керек. Әрбір гектар жерге жылдың аяғында ауданның әкімі отчет бергенде, жаңа есеп қысап бергенде, әйтпесе ауылдың әкімі тыңдағанда, ол сонда қанша гектар егістік жері болды, одан қанша өнім алды, қанша жайылым болды, онда қанша малды ұстады, ол маңнан қандай өнім алды, сондай отчет болу керек. Рахмет Нұрмұхамед аға, уақытыңызды бөліп бүгін студиямызға келіп өз ойыңызды бөліскеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, тағы бір мәрте таныстырып өтейін. Бүгін бізде студияда қонақта болған мемлекет және қоғам қайраткері Нұрмұхамед Айтуғанов болатын.